Ал Ақштың Люйсбург қаласында белгісіз біреулер полицейлерге оқ жаудырып, жарақаттады. Қазір олар ауруханада жатыр. Оқ атқан екі күдікті кейін қамауға алынды. Олардың жеке бастары анықталуда. Айта кетейік, соңғы кездері Америкада тәртіп сақшыларына шабуыл жасау оқиғалары жиелеп кетті. Ресми дерек бойынша былтырғы жылы қызметінде жүрген 126 полицей өлтірілген. Бұл 2013 жылмен салыстырғанда 24%-ға көп. Бұдан басқа өткен жылдың қарашасының соңынан бері полицейлердің әлімжеттік әрекеттеріне байланысты наразылық шерулері бір толастаған емес. Бұған 2014 жылдың тамызында Фергюсон қаласында 18 жастағы қарусыз болған афроамерикалықты атып өлтірген полицейдің әрекетін ақтау туралы сот шешімі себеп болған еді.